Şındık aytu gerek deyimiz, bırak şındık aytu jeñilme. Dilbardıñ jasıratın eş deñesi joq eken, ya? Osı bir aptanın içinde bolğan faktilerdiñ içinden eş deñe jasırmaysıñ. Joq. Dilbardıñ jasıratın eş deñesi joq. Madiyarды naktılay ketek, sonan keyin ar qaray bağdarlamamızı jalğastıramız. Madiyar sonmen. Енді Дилбарға қатты тиісе алмаймын, мен түкені енді өзі үміткер қабылдайын деп Медина сияқты өтірік айтқан жоқ қой. Үміткер қабылдамаймын деді. Қабылдамаймын деген де жоқ бірақ, әлі үнсіз қалды. Сұраймыз. Қабылдаймын екен жоқ па? Өтірік айта ма жоқ па? Сен үміткер қабылдап жүрсің, соны мен. Иә, қабылдап жүрмін. Жасыратын ештеңе болмаса, онда жоқ деп айт. Шахмырза сүттен ақ судан тазамын. Мен ешқандай арам ойсыз жігітпін. Мен мына жаққа келіп 20 миллион халықты алдап отыратын ақымақ емеспін ғой. Мен қандай мадиярмын, сондай мадияр болып өзімді көрсетемін. Сағат 12 мен 4-тің арасында тәрбиелі болып, 4-тен кейін тәрбием жоғалып кететін жігіт емеспін мен деп айтшы. Аха. Жоқ, шақмырза негізі сіз айтып жатырсыз ғой, мысалы барлығын шындығында айтты деп, бірақ та бағана олжасты айтып кетті, біз сендерді қолдаймыз, қорғаймыз деген сияқты. Бірақ та мен ойлаймын да, сен мысалы біз барлығымыз шындығымызды айтсақ, бұл жерде қашан кім-кімді қолдап еді деймін да, керісінше өмірге түңілген адамды одан ары түңілдіріп жібереді ғой. Олжас қорғау үшін емес, бұл жерде өзіңді өзің қабылдау үшін ол шындықты айтып үлгеру керек. Сенің шындығың бар ма айтады? Мен шындығым жоқ. Мен артында ондай бір жасыратын ондай ешқандай нәрсем жоқ. Мен ондай жасыратын нәрсем болса ортаға шықпайтын едім. Және де маған келетін үміткерлерге де айтқым келеді. Егер де арттарыңызда жасыратын нәрселеріңіз болса, және де жасырып келетін болсаңыздар, лучше келмей қойыңыздар деген келеді. Мына жерге шығып ақпарат ашылғанша лучше тып-тыныш жүре берген. Дұрыс айтасың, кемеңгер. Бірақ мен саған бір феномен айтайын ба? Феномен деген енді қалыпты жағдайдан тыс бір дүние ғой. Бұл студияға келген қатысушылардың барлығы мен өмірде алданып шашадым. Қыздардың көбісі сөйтіп айтады. Танысқан жігітім үйленген болып шығу керек, мүмкін. Танысқан жігітімнің жасыратын дүниелері көп. Сондықтан мына жақта сіздер тексересіздер, мен кіммен танысып жатқанымды анық білгім келеді дейді. Жігіттер де тура сондай. Мен бір қызды ұнатып қалам, әбден ғашық болып міндейінде ара қатынас басталды, анаммен таныстырам деген кезде, ой бой, үйіліп төгіліп бір ақпараттар келеді жан жақтан маған дейді. Сондайлардан шашадым, мына жақта адал таза ниетпен танысуға келетін, кем дегенде эфирден, енді былығы бар адам эфирден қорқады ғой деген ниетпен мына жаққа кәдімгідей өзінен қорқпайтын қыздар келіп, мен ашық адал таныстық жасағым келеді дейді, иә? Бірақ қараш, кемеңгер, бұл студияда мені алдамасын деген адамдар отыр, дұрыс қой? Бірақ мен алдамаймын деген адамдар отыр ма бұл студияда? Бұл жерде біреу үшін жауап бермей ақ қояйын, бірақ... Бірақ жаңағы сөздерге, мысалы, Мадиярды сұрақ жауап қалдық, Жазираны сұрақ жауап қалдық, Дилбарды сұрақ жауап қалдық. Үшеуінің реакциясынан, үшеуінің айтқан сөзінен қалай ойлайсың? Сұраққа жауап бере алмағанына қарағанда жасыратын заттар көп сияқты. Демек, мынандай феномен қараш, мен алдайын, бірақ мені алдамасыншы. Сондай сияқты, иә. Ниетпен отырсыздар, иә? Түф, қатты есінеп кеттің ғой, Дилбарға жастық береміз ау деймін, иә? А, Дилбар жан. Жоқ, Шақмырза, мен білмеймін, не айтуым керек, мен ойланып отырмын да. Жарайды, сен білмей отыра бер. Біз өзіміз айтамыз, мойындама. Сөйтейікші. Бірақ өзіміз айтқан кезде мен оны білмедім дейсің ғой, Жазира ұқсап. Айтады ғой, жұмыла көтерген жүк жеңіл деп. Бірге айтайықшы бәрін. Бірге айтайық, иә, бәрін. Дұрыс сөз. Бәрін бірге айтайық. Көрдіңіздер ғой, феномен сондай, құрметті көрермендер. Яғни мен ешқандай кепілдік бере алмаймын. Бұл студияда мені алдамасын, бірақ мен алдайыншы деп отырған адамдар өте көп. Және бұдан аман қалған қатысушылар өте аз. Мен мысалы анық айта аламын, қатысушының 70% сондай. Мен алдамайын, бірақ мен алдамасыншы, бірақ мен алдауға рұқсат деп отырған. Негізі Шақмырза, мен көзқарасым бойынша жалпы адамның өткенін кешіре білген дұрыс деп ойлаймын. Себебі барлығымызда өткен жерде қателік бар. Дұрыс қой? Дәл сол секілді. Енді ол кісілер мысалға алданып қалғанмен, бірақ олар да бақытты болуға лайықты да. Сол секілді. Мен айтайын саған, Жандәулет. Ақиқатынан қорқатын үміткерлерге дұрыс айтып отырсың. Өткенін кешіре білген жөн, өткенді қабылдай білу жөн. Анық түрде. Бірақ бұл студияда жаңағы мен алдамасын, мен алдайын деп отырған қатысушылар өткенінен ұялып айтпай тұрған жоқ. Бұлардың өтірігі қанына сынып кетті де, бұл жәдетке айналып кетті.
Және ең сорақысы, бұл жобамен ғана шектелмейді. Бұл ертең отбасылық өмірде де жалғасады. Мен содан қорқам. Мысалы, діл бар ма, Диар, Жазира, ертең тұрмысқа шығады, үйленеді. Бірақ бұл әдет қала ма, Мадияр? Өзің айтшы, шындығында айтшы, бұл әдет қала ма? Қалмайды ғой. Қандай әдет екенін біліп отырған жоқ па? Просто нақты. Сен де жұмыла көтерген жүк жеңіл деп эфирде талқылануын күтіп отырсың. Хорошо, айтайық, совет. А? Жарайды, жарайды. Жарайды онда, күте ғой, айтамыз, уақыты келген кезде. Бірақ бұл айтайын ба неге алып келеді? Ажырасуға алып келеді, әкесіз қалған балаларға, анасыз қалған балаларға алып келеді. Балалар үйінің санын толтырады, жаңағы кредиттердің санын толтырады. Енді Мадиярдың ата-анасы баласының тойын жасап бергісі келетін шығар, кредит алады, той жасайды. Содан кейін бұл фактілер шыққаннан кейін ол тойды бекер жасаған болып шығады, екеуі ажырасады. Сондай талай керексіз әрекеттер. Ол нәрсе үйленгенде болды да, айтпай отқандарының себебі ақпараттарының көпшілігі соншалықты, мысалы, нақты қайсысын біледі екен деген бір күмән бар сияқты. Мысалы, айтып қойса, мүмкін сіз басқасын білетін сияқтысыз. Бірақ ең қызығы бар ғой, бұлар менен қорқып отыр да, бірақ өздерінен өздері қорқып отқан жоқ. Мен сол қорқынышты. Сол қорқынышты. Яғни, білмеймін енді. Ана, өтірік шағым толды ғой, өкінер уақытың болды ғой дейді ғой абай. Енді нақты не меңзеп айтып отқаныңызды түсініп тұрмын енді. Ол нәрсе примерно айтып отырса, бала шаға анау мына деген сияқты, ол үйленгеннен кейін ол нәрсе тоқтайды деп ойлаймын. Ой, қойшы. Жоға дейсің ғой, ой, қойшы емес ол жердегі. Қазір тоқтамаған дүние не үшін үйленгеннен кейін тоқтау керек, айтшы маған. Ол шынымен де барлық жігіттің мына жерде отырған бүткіл бәрі мен ойлаймын. Бәрі, ал жігіттер бәрі. Барлығың жобада отырып, мына жерде өтіріктен таныстық құрып, сыртта бүлдіргетіндер бүлдіресіңдер. Мадияр сөйтіп айтады, солай ғой. Жоқ енді, любой еркектің арасында болды ғой. Мадияр сен көпке топырақ шашпасын. А мен любой еркекпін ба? Ау? Мен любой еркекпін. Мен сізге жасыз қатысушылар деп айтып отырсыз ба сіз? Шақ. Жоқ, еркектердің арасында мен мысалға, мен әйелдер қатысы санатынықты. Шақ мырза, мына жерде Мадияр өзіне жауап бере алмай. Өзіңе жауап бере алмай, басқаға жауап бермей қойшы. Жоқ, ол любой еркектің болады. Любой еркек емес, сен өзің істеген. Любой еркектің жағдайы қандай болады? Мысалы енді анда айтып отырсыз ғой енді. Жаңағы кей кездері миы қысылып қалған кезде миымен ойланбай қалады дейсің ғой. Сондай нәрсе айтып отырсыз ғой да. Миымен емес, басқа жермен ойланып кетеді. Ол да мүмкін, иә. Негізі Шақ мырза бір минутқа бола ма? Иә, негізі қазақта жақсы бір сөз бар ғой. Ауылдан шықпаған адамның ойы ауласынан аспайды дейді. Сол секілді мен ойлаймын, жалпы бұл жігіт бүкіл қазақтың жігіттеріне жалпылама айтып жатыр ғой. Бұның, яғни осы уақытқа дейін көрген ортасы сондай болғанда, бұл ол ортадан бір-екі қадым сыртқа қарай шығып көрмеген бала. Сондықтан да адам ешқашан да бір-біріне ұқсамайтын тұлға. Сондықтан да әр адам тағдыры әртүрлі болады. Жоқ, бопты ғой, жоқ, жарайды, сен жоқ, баласыған қалайсың дейсің, мысалы дұрыс па? Сол нәрсені айтып отырмын ғой. Бір минут. Менің өмірлік көзқарасым бойынша, жалпы мен өмірден түйгенім бойынша, мен неше түрлі жігіттерді көргем. Бала кезінен медресеге кіріп, сол медреседен бір қызды алып, керемет отбасы құрып кеткен адал жігіттер де бар. Неге өзің сондай нәрсені істемедің сен? Өзің неге сондай нәрсені істедің? Немен имам болып отырсың мына жерде? Ал мені не дәлел бар? Ауруханада жатып кеткен. Тұра алмай, аяғы жұмыс істемей жатып кеткен. 23 кезінде жүрді ғой, сен жас кезінде жүрдің ғой, дұрыс па? Сондай нәрсе ғой, жерде айтып отқан. Жоқ, Мадияр, бұл жерде өзінің шындығын жасыру үшін барлық жігіттерге топырақ шашудың қажеті жоқ. Жоқ, мен осы жерде қатысу любой жігіт деп айтамын. Любой жігіт барасың ғой, бұл қызға, дұрыс па? Қараш. Бір адамның бұл жерде жаңағы Мадияр күшті сұрақ қойды. Қалай бала жасау керектігін білесің бе деп. Мен қалай деген сұрақ дұрыс емес, кіммен? Жоқ, кіммен? Ол да дұрыс емес. Кімдермен? Кімдермен? Неге кімдермен? Ай, өзің білмейсің ба? Жоқ. Неге кімдермен деген? Кімде бірнеше адам болып кетті, ғой? А, бірнеше емес па не? Жоқ, бірнеше емес. Не үшін бірнеше болып отыр ол? Ел алдында қазір былай жасайықшы. Мадияр кімдермен екенін жоба дәлелдесе, онда сен бір ай бойы осы студияда көлік киіп жүруге дайынсың ба? Жоқ енді білмеймін ғой, қалай айтсам болады ол нәрсені. Енді ердің екі сөйлегені өлгені дейді ғой. Дұрыс айтасыз, иә. Дайынсың ба? Жоқ, дайын емеспін енді. Онда екі сөйлемейік, иә? Екі сөйлемейік. Сонымен кімдермен деген қате ма?
Шахмыржа, мына жай айтып кетсем. Айтып қойып жүрме деп отырам. Жо, мәселе ода емес, негізі. Неге айтып қойып жүрме, Ақанай? Соны айтам. Ақанай, Ақанай, неге айтып қойып жүрме? Жоқ, просто андай ғой, Шахмырза. Қалайсың болот? Мен Мадиярдың орнында болсам, қазір кездеші. Одынша мен екі сөйлегем дұрыс болот, қыздың абыройын шашқаннан қарағанда. Жоқ, мен қыздың атын айтып тұрған жоқ қой, санын айт деп отыр. Айтасың санын онда. Ақанай білет жақсы. Жоқ, жобада болған екеуі де. Жоқ, бұл жерде ондай нәрсе емес, просто осы күнге дейін ғой, бұл жерде емес қой енді. Мынаны қараңдар. Қандай қызық ақпараттар ортаға шығып жатыр, мынаны қара. Жобада болған екеу дейді. Шахмырза. Жобадағы емес. Тап енді кім екен? Жоқ, бұл жердегі емес, вообще қатысы жоқ. Ойына келгенді блокта айтып отырсың. Бұл жобада емес пе? Басқа жобаларда айтып отырсың ба? Жоқ, басқа жобада емес. Осы жобада дегенім ғой енді айтып отырған нәрсе. Осы жобада. Жоқ, осы жоба келгелі бері деп айтқаным ғой соны. А, осы жобада келгелі бері деп. Иә, иә. А, кішкене тығырықтан шығу жолын таңдады. Ал енді қараш. Енді, мысалы қараңдаршы, Мадияр өзі мойындап отыр. Ал енді сұрақ, Кемеңгер, сен жаңа ғана аруға таң қалып отыр едің. Мына жігіт күнде ортаға шығады. Мына жігіт күнде үміткер күтеді. Мына жігіттің талабы бар, бірақ өзі жобаға келгелі бері екеуде отыр. Шахмырза, мен... Жоқ, енді сол нәрсені айтып отқаным ғой, жобаға келгелі бері деген нәрсені сен дұрыс түсініп отқан жоқсыңдар ма? Жоқ, сен жобада екеуде. Шахмырза, мына жерде сен аузыңнан авария болып не айтып отырсың? Не айтып отқаныңды өзің кішкене ойланып отырсың ба? Не айтып отырсың? Бағанадан бері халықтың ойын, көрерменнің ойын жаман нәрсеге әкелдің де, мына жерде отқан екеуі бар. Сен қазіргі сөздеріңе... Жоқ, бұл жерде отырған жөн жоқ, осы жобаға келгелі бері деп. Сен дұрыс түсінсе ол нәрсені. Сен өзің егер өзің батпаққа батып жатсаң, қасында таза адамдарды да алып кетуің қажет емес. Жоқ, мен ешкімді алып кетіп отырған жоқ, құмсай вообще не етпес. Сен өзіңе стрелканы бұрып алдың ба, не істеп жатсың? Себебі сен екі қыз деп айттың ғой. Жоқ, өзіңе бұрып алдың ба, не істеп жатсың? Болмаса атын айтып сөйлеймін мына жерде, бәрімізге жауап. Ешкімнің атын айтпаймын мен. Жоқ, мына жақта жобаға келгелі бері соны түсінсін. Құмсай, сен неғып күйіп отырсың соншама? Потому что екі қыз деп айттың. Тұрмысқа шықпаған қыздар отырып, абыройына нұқсан келеді ғой, мына сөзден кейін жалпылама сөйлеп отыр ғой. Бір өкініштісі да, ешкім үндеп отқан жоқ, сен ғана шыңғырып отырсың. Үндеп отқан жоқ емес, Ақанай, біз де мына жақта сөйлегісі келіп отыр, сөйлей алмай отыр просто. Өйткені былай болып жатыр да. Уже арам ойлап кеттің да просто. Бекер арам ойлайсың, өйткені Күмісайдың бір ерекшелігі, сендер сияқты маған тиіп кете ме деп қорқып отырмай, кәдімгі біреудің кәдімгі намысына нұқсан келіп жатса, әсіресе қыздардың. Бұл жерде қорғайтын жігіт жоқ ау дейді де, бұлардан қорғау керек дейді де, өзі қорғап шығады, сондай ғой. Батыр, микрофон алыпсың. Жоқ, Мадияр, мен сені вообще түсініп отқан жоқ. Немене сен лағып отырсың, тірәпке ұқсап, істеген ісің мойнымен көтермейсің ба сен? Немене, сен не деп отырсың? Сен сөйледің, аузың жауып отыршы, мен сөйлейін енді сен. Егер сен қарындасымен осылай істесе, саған приятно бола ма? Не айтып отырсың сен? Сен өзіңе келген кезде ситоша боласың. Жоқ, дұрыс нәрсе айтып отырмын мен саған. Жоқ, шынымен де еркексің ғой сен, еркек болғаннан кейін барасың деп отырмын. Сол нәрсені айтып отырмын. Еркекпін деп сен көпке топырақ шашпа, сен өзің үшін жауап бер, өзгеден емес, өзіңнен баста. Енді өзіңе қабылдап қалдың, сондай нәрсе істедің ма сен? Сен қазір халықтың алдында сондай нәрсе халықтың алдында істемесең, тұрып отырасың ба, болды емес пе? Осы жерде отырған ұлдардың бәрі сондай деп ойлайды. Е, жалпы еркектер ғой, еркек сүйер ғой деп. Жалпылама өзінен. Жоқ, қызға бармадың ма сен? Барған жоқпын. Барған жоқпын. Осы істің бармасаң отыра берсің, енді мен терлеп жатырмын. Бармаса еркек емес пе? Намысына тиіп отырсың ғой сен. Мен бір дүние айтсам бола ма, өтініш? А, бармаса еркек емес пе тұрдыр? Жоқ, еркек емес дейді ғой, жалпы айтып отырмын мен. Жалпы еркектер. Жоқ, Мадияр, істеген ісімен дәлелденеді, ауыз айтқан сөзбен емес. Сен істеген ісің еркек емес, сен істеген ісің натандың ісі. Сол істеген кезде сен дәлел докажи, докажи. Өзің мойындап отырсың ғой қазір. Өзің айтып отырсың. Мен айтып отырмын, айтқан сөз мен сөйлеген сөз. Мадияр, Мадияр, сен жаңа. Сөзіңе сене бересің ба, сонда не сен ауызың кірап ма не? Батыр, айта кетейінші, Батыр. Мынандай нәрсе, Мадияр, сен жаңа ұлдарды да айттың да, тоже жалпылама айтып жүрдің. И жобада дедің да, тоже жалпылама айтып жүрдің. Сен дейтін, өзің де айтпай тұрсың да қазір. Жоқ, сен бүкіл халыққа андай жобадағы адамдардың бәрі сондай деген сияқтыға келтіріп тұрсың да қазір. Адамдар сәнмен шақырады қазір. Мадиярдың айтқан әрине дұрыс емес, бірақ та енді 8 ақпан күні енді біздің жобамыздың қыздарының намысы ұят оян қапты. Бірақ та енді бұндай ой неге сендерге қатты тиіп жатыр да, мысалы тауға барған кезде неге абыройланды ойламайсыңдар, түнгі клубқа барған кезде, ішімдік ішкен кезде неге ол кезде ойбай деп қоймайсыңдар да, ондай қыздарға қандай ой кететінін білесіңдер, неге сол кезде осылай айтпайсыңдар сендер? Именно нақтылай беттеріңе басқан кезде ғана ойбай, мен қазақтың қызымын, мен намысым қайда қалды деп айтады. Неге? Жоқ, Мадияр, ол бір дүние. Төменге түсірші микрофонды мына жаққа, ана жаққа беріңдерші микрофонды. Жазира, Жанель, сендердің Мадияр мен түнгі клубқа, енді түнгі клубта жаңағы би болады, ішімдік болады, сондай жерге кәдімгі, а бұл жерге бару үшін шын мәнінде қауіпсіз
жігіттер таңдау керек қасыңа. Тіпті достарың болса да, бұл жігіттер шын мәнінде адамгершілігі молдығы соншалықты, бұның арам ойы кем дегенде маған деген туындамайды. Бұл кәдімгі қауіпсіз жігіт деп таңдау керек деп ойлаймын қыз. Я тіпті барғысы кеп бара жатса да, солай ма? Иә. Мадиярдың айтып отқан сөзін естідің жаңа ғана? Естідім, сол. Ал енді қараңдаршы қыздар, сендер осы кісімен түнгі клубқа бардыңдар. Иә, бардық. Қауіпті ме екен? Қауіпті екен, мен білген жоқпын сөз үшін керек. Осы қауіпті екен жаңа. Және мен саған айттым ғой, Айсажан екеміз келе жатырмыз. Сендер кетіп қалдыңдар деп айттым ба? Айттым ба? Жоқ, мен сенің бұндай әңгіме жоқ, мен сені бұндай әңгіме деп ондай ғой, бүйтіп тақамай қойшы, пожалуйста. Осы жерде қоя сал, жарай ма? Үйтіп маған етпей қой. Сен де қоясың, сен де қоясың, конкретно айт. Осы жерде нені неге қоя салу керек? Жоқ, шынымен де. Жоқ, қойыңдаршы, пожалуйста. Мен просто абыройларың нұқсан шығып кетеді. Шақ мырза, бір дүние айтайыншы, өтініш. Жоқ, қала абыройыма нұқсан келіп кетеді. Сен жынысың ба? Мен сені қойсай болды, қоясың. Просто ұстадым ба? Мен сені жоқ, бір дүние. Жолан, мен саған жолан деп айттым ба? Мен саған жолан деп айттым ба? Енді сен просто так, сен мына жерде мен айтып отсаң, ой, қауіпті екен деп қазір. Мен саған қауіп төндіретін бірдеңе істедім ба? Екеуіңе бірдеңе істедім ба? Қауіп төндіретіндей? Мадияр. Ол жерде тек Мадиярдың. Сен қауіпті адам екен деп айтып отсың. Ол жерде тек Мадиярдың өзі болған жоқ қой. Тағы 4-ші адам бар ғой. Тек Мадиярдың өзі болған жоқ қой деймін де, тағы 4-ші адам бар ғой. Жоқ, бір минут. Мадияр, қараңыздар, мен Мадияр бұларға бірдеме істеді деп айттым ба? Мен айттым, қараңдар. Жобаға келгелі мен еркекпін. Мен өзіме тосқауыл бола алмаймын. Мен өзімді тұра алмаймын. Мен адал бола алмаймын, өйткені мен еркекпін деп отырсың ғой. Сен айтып отырғаның сол ғой. Менің табиғатыма адалдық деген дүние жат. Өйткені мен еркекпін деп отырсың ғой. Иә, сөйтіп айтып отырмын. Иә, сөйтіп айтып отырсың. Демек ол қауіпті. Дұрыс қой. Өйткені сен миымен емес, сен инстинктпен ойланасың. Дұрыс қой, иә? Масайып қалсаң, әдемі қызды көрдің, болды. Солай ғой енді, еркексің. Иә, солай, иә. Міне, демек бұл қауіпті ғой деп сұрап отырмын. Иә? Мен сол соңғы рет түнгі клуб қорғаннан кейін Айсажанның темасы осы жерге әңгімесі шыққаннан кейін мен айтқан болатынмын, осы ортаға отырғанда да енді мен ешқандай да түнгі клубқа бармаймын, онда маған артық әңгіме керек емес деп. Мен бір сақ қойып кетсем. Қорықпадың ба сол кезде? Мен қара, мысалы, сеніп отырған, мысалы, сенген қойың, міне бүгін мен миыммен емес, басқа жермен ойланамын, мен еркекпін, мен маған адалдық деген жат дейді. Иә, түнгі клубқа барғаннан кейін білді ғой, что біздің артымыздан келе жатқан Мадияр мен Айсажанның, иә. Содан кейін мен түнгі клубта өзімнің інімді көріп қалғаннан кейін менде ешқандай қорқыныш болған жоқ ол жерде. Өйткені Мадияр мен Айсажан келген жағдайдың өзінде де мен өзімнің інімді Жанелмен де Мадиярмен де таныстырған болатын, және де өзімнің братишка менің өзімнің қасымда тұрды. Және де мен өзіме ешқандай қорқыныш болған жоқ. Бірақ қарашы, Жазира. Жобаға келгелі 2 деді, иә, жинағына. Мен енді білетін Мадиярмен қыдырып жүрген қыздардың ішінде екеуің ғана барсың. Жоқ, Шакир мырза бізбен ғана қыдырмайды ғой. Мен Мадиярға деген қатысым жоқ. Мен онымен сөйлесіп те ондай ештеңе қатысым жоқ. Мен бірден болды деп айтқан жатқан жоқ. Жоқ, Шакир мырза. Неге Мадияр екеу деді жобаға келгелі? Білмеймін, өзі сұрады. Және Мадияр кіммен қыдырып жүр жалпы? Және басқа қыздармен де қыдырып жүр ғой. Караокеге барып жүр, басқа заведенияларға барып жүр. Кешегінде де бір караокеге барды, рекламасын салды. Ол бізбен ғана қыдырып жүрген жоқ қой, сыртта бұрынғы қатысушылармен де бірге жүр ғой. Бәлкім, бәрі мүмкін, білмеймін. Жоқ, сырттағы қатысушы емес, бұл жерде жобаның ішіндегі деп айтып тұр ғой, қазір сырттағы емес. Сен не деп отырсың, бұзатырсың ба? Немене күліп отырсың, екі қыздың абыройын төгіп, егер олай болмаса неғып қорғап шықпайсың? Кімді? Мен бұларға ештеңе деп жатқан жоқпын, бұлар ештеңе жоқ, сен ауызың жағып абыройын айтып отырсың ғой сен. Жоқ, немене деп отырсың сен? Не деп отырсың, естісеңші сен енді. Жоқ, сен не деп отырсың? Маған айтам, мен саған тыңдасаңшы, ауызың жапта тыңда енді. Айғаламай жүр, намысың. Мен саған айтып тұрмын, екі қыздың егер ондай жаман ойын болмаса, неғып қорғамай отырсың, неғып отырсың күліп. Мен не деп, мен күлгенде не нәрсені күліп отырмын мен? Не ақпаратың шығып кетеді деп отырсың ба? Қандай ақпарат? Вот қандай ақпарат саған сол сұрақ. Ол деймін, сен білмесең, өнің көрсетіп сол жерде. Мадияр, пальцовать етіп сөйлемеші. Қалай сөйлемеші? Қолыңды көтеріп сөйлемеші деймін. Қолын шошайтпашы, жарай ма? Мадияр, мынандай бір дүние ғой, қараш. Егер аузыңдағы сөзіңе, аузыңдағы сөзіңнің ауыртпашылығын көтере алмасаң, онда сөзіңнің қадірін құртпа. Бұл біріншіден. Екіншіден, сен айтқан екі қыздың атын атай алмасаң, онда үндеме. Біз, жарайды, еркектер мейлі ғой, еркектер кішкене көз жұмып қараймыз, бірақ мына қыздардың қазір ата-анасы қарап отыр. Әр ата-ана өзінің қызы жайлы ол жаман ойлап қалады. Сол үшін егер сен атын атай алмайсың ба, онда үндеме отырғаның дұрыс па? Екіншіден, үшіншіден, сен өзің надан адамсың ба, басқалар надандыққа теңе ме? Мен саған жақсы айтайын. Иә, жоқ, мен сондаймын, иә, бұл жерде мен ешкім атын атап түсінейін деп отырмын. Жоқ, бұл қыздар түнгі клубқа барғанымыз рас. Жоқ, бітейікші, біз сені енді жобасы үйлендіруіміз керек қой, иә? Иә, мен үйлену келдім ғой.
Sonda men ne deyin kelgen ümitkerge erten Galinaga aytayım ba? Mine mına jigitin endi sıqırğanın jetegende ketet. Adaldık degen dünye tabiqatına jat. Endi bir sözben aytqanda köşede instinktpen ömür süretin janvardan azaq ayırmaçılığı var, tek qana söyleyit deyim be? Söyleyim be? Жоқ, олай айтудың қажеті жоқ қой мына жерде. Шынымен де мен сондай ситуациялар болған шығар. Басым өтті иә. Ол нәрсе мойындаймын. Яғни ешқашан адал бола алмаймын дедің жоқ. Адал бола алмаймын емес, адал боламын, үйленген кезде адал боламын. Ол неге ондай қандай қайдан келді ол кепілдік? Өз-өзіме? Жоқ, қайдан білесің оны? Мына жобаға келіп адал болуға болмай ма? Өзіңе өзің адал болуға. Адал болатын сәтті күту керек па? Или адал деген сенің жаңағы айфоныңдағы бишон режим сияқты қалағанда қосып қалағанда өшіретін дүние. Сақтырмыз бұндай ғой. Өзім үйленетін бір қыз таңдаған кезде болды осы қызбен до конца кетем деген кезде сол кезде өзім ауған дейін жаңағы көрінген қыздарды бүлдіріп жүре берейін дейсің. Көрінген қыздарды бүлдіріп жүрмеймін. А не істейсің? Мен мына жерде бір қана біреуді зорлап тастағандай қылып айтып отырсыз ғой Сақтырмыз. А не істейсің оны? Мен емес қой, мен ешқандай сөздер айтқан жоқпын. Бала қалай жасалады? Осы жобада екеу деп айтқан сөздерді мен айттым ба? Жоқ, осы жобаға келгені мен осы жобада отырғандар деп айтып отқан жоқпын. Ол нәрсені мен сыртта болған жағдайды айтып отырмын. Енді сыртта болсын жерейді, маған бәрібір. Сыртта болған, иә. Енді ол сыртта болған не жағдай? Сіз айтып отқан жағдай? Қандай жағдайды айтып отқан жоқпын? Не жағдай? Понятно нәрселер ғой, бәрі нәрсе. Не понятно? Ал айт, мен түсінбей отырмын, мен ақымақпын. Да, басқа қыздармен жолыққан кездерім болды, сол нәрсе. Неге? Жоба шарттарына қарсы емес. Иә, қайшы келетінін білемін, бірақ енді қандай ғой? Бірақ маған бәрібір. Өз бәрібір емес, жоқ, жобаң кім? Жоқ, қараңыз. Өзің кім, сөзің кім, халық кім? Жоқ, шынымен де мынандай барамыз ғой енді еркек болғаннан кейін. А, еркек болғаннан кейін деген сөздерің үшін күндердің бір күнінде тісіңнен айырыласың, шын айтамын. Шынымен сатып алатын болады ғой енді, сатылатын қобағымыз нетен нәрсе ғой. Сондай қыздарға барасың ғой по-любому. Жарайды, кемеңгердің аруы келген жоқ. Арғай бағдарламаны жалғастырайық енді, жігіт ақпаратын шығар деп отыр ғой. Ниетті емеспін, бірақ егер өз сұрап тұрса. Жарнама. Сонымен студияда біраз әңгіменің беті ашылған сияқты, бірақ дей келе енді Дилбардың тақырыбын талқылау үшін жағдайды күтейік. Мадиярдың тақырыбын талқылау үшін менің ойымша енді Галинаны күтейік. Енді Галина бәлкім айтатын шығар. Е, дұрыс ол, онда тұрған ештеңе жоқ. Өте керемет жауап Мадиярдың тарапынан деп үйленгісі келетін шығар. Мен білмеймін ғой. Сондықтан енді бұл тақырыптарды талқылаймыз. Ал қазір тағы да бір шынайы жанға шынайы үміткер келді деген үміттемін. Шымылдық жабылсын. Ал шынайы жандар, қайсыңа келді қалай?